Сәлем достар, армысыз ағайын, есімім Аида Қыдырбай, арнама қош келдіңіздер. Мен әлемдегі жаңалықтарды, оның ішінде Ресей-Украина соғысына қатысты соңғы мәліметтермен бөлісіп жүрген Европадағы қазақ тілшісі, қазақ қызының бірімін. Сондықтан арнама жазылыңыздар, комментарий жазыңыздар. Бұл ана тілдегі ақпараттың алға жылжуына бір кісідей ат салсады деген сөз. Енді мен Украина-Ресей арасындағы соғысқа қатысты мәліметтерді таратып жүргеннен кейін әрине екі ел арасындағы ақш-тың қатысуымен екі ел арасындағы келісім бітімгерлік туралы сөз қозғаймын. Соның ішінде міне Женевада, оның алдында жаңағы Американың қатысуымен Украина-Ресей тарапы тағы да кездесу өткізді, бірақ кездесудің соңы қандай да бір бітімгерлікке алып келген жоқ дей тұрғанмен де Украина жағынан бір топ адам әрине осы бітімгерлікке арнайы ұшып барды. Ресейдің тарапынан Мединский басқарған топ келді. Білесіздер, Мединский Путиннің қолдан жасап алған тарихшы адамы және Ресейдің оқу құралдарын жазған, әсіресе 11-ші сынып оқушыларына тарих кітабын жазған. Оның ішінде тұнып тұрған әрине өтірік, соғысты бастауына Ресей не үшін барды, Киев режимі қандай, жалпы Ресейдің қауіпсіздігіне осы Украина тікелей қауіп төндірді деген сияқты мәселені қып-қызыл өтірікпен жазып шыққан тарихшы, және сол тарихшы әрине осы бітімгерлік миссиясына кездесуге Украинамен және ақш-тың делдал болуымен кездесулерге осы Мединский бастап барып жүр. Және ең қорқыныштысы осы оқушылардың, өсіп келе жатқан оқушылар шынымен де Киев режимі, шынымен де неонацист бар екеніне шексіз сенетін болуы тиіс. Өйткені оқушылар әсіресе әлеуметтік сауалнама кезінде Украинаны ең басты жау көріп жүргені сондықтан. Әрине бұл жағдайды оқушылардан бастап одан кейін орта буын, аға буын өкілдері үшін телевизор олардың миларын толығымен шайып жүргені мәлім. Өйткені пропагандистерінен бастап осы Украинадағы фашизм тікелей Ресейдің билігіне, Ресейдің халқына қауіп төндірді, біз соғысты бастамасқа амал жоқ деген сияқты өтіріктерін міне 4 жыл бойы қатарынан айтып келе жатыр. Бірақ 4 жыл соғыстың 4 жылында әрине Ресей қандай да бір жеңіске қол жеткізген жоқ. Тіпті мен сіздерге оның алдында айтқан едім, Донбасс өңірін толық басып алуға Украинадан 33 есе үлкен, қаншама есе бай мемлекет әрі ондай жетістікке қол жеткізген жоқ. Сондықтан соңғы уақыттан бастап Ресей басқа әлеулайымға әңгімесіне көше бастады. Ол жаңағы Киевке батыс ядролық қаруды бере бастады деген әңгімені айтып жүр. Оны Путин мысалы кеше ғана КГБ-ның, яғни өзінің ұлттық қауіпсіздік комитеті алдында сөз алған кезде осы тақырыпты тағы қозғады. Одан кейін бұл биліктің жаңағы айтқан сөзін іліп алып пропагандистер осы тақырыпты қатты өрбітіп жүр. Шынымен де осы бір жыл бұрын осындай әңгіме болған, бірақ дәл қазір бұл әңгіме қайтадан өрби бастады. Киевке, Украинаға, Европа, оның ішінде жаңағы батыс әлемі ядролық қаруды бере бастады. Біз амалсыздан ядролық қаруды қолдануымыз қарымта жауап ретінде қолдануымыз мүмкін деген әңгімелерін қайта айтып жүр. Бұл өте қорқынышты фактор, өйткені мен өзім Украина 8 жылға созылған сапар деген кітабымда да жазамын. Ресей жаңағы орталық вокзалға, не болмаса жаңағы емханаларға, көпқабатты үйлерге қару тастамас бұрын бұл жерде Украинаның әскерлері тығылып отыр деген дезинформацияны жаңағы таратып жібереді алдында. Содан кейін біз сол үшін ғана осы жерге жаңағы ракета ұшырып баллистика тастадық, оқ тастадық деген сияқты жауап қайтарады. Бұның ішінде шынымен де больницада адамдар болмаған, бұның ішінде әскерлер тығылып отырған деген қырық өтіріктерін тағы айта салады. Сондықтан қазір Ресейдің бақ құралдары Украинаға батыс ядролық қаруды бере бастады деген әңгімені қатты айтып жүр. Соловьевы бар, Песковы бар, Путиннің өз аузынан да шықты, және Ресейдің Біріккен ұлттар ұйымындағы өкілі де осы әңгімені өкіртіп айтып жүр. Бұның аяғы
қандай нәтижеге жеткізері белгісіз, Құдай салмасын. Бірақ бір жағынан әрине қорқыту тұсында, өйткені білесіздер, Ресей ядролық арсеналы ең үлкен 6 мемлекеттердің бірі, және Будапешт меморандумына қол қойған кезде Ресей Украинаның тұтастығына, Украинаның жеріне тиіспейміз деген кепілдік қойған еді. Бірақ ол меморандум жай қағаз күйінде ешкімге керек болмай қалды. Сондықтан Ресей Украинаға соғысты бастаған кезде бұл меморандум тіпті есіне түскен жоқ. Ал Украина осы меморандумның негізінде әлемдегі үшінші ядролық қоры бар үлкен мемлекет еді. Бірақ осы меморандумның ақш-тың делдал болуымен бұл қарудан бас тартқанын тарихтан білесіздер. Бірақ қазір әрине бұл қару болса, бәлкім Ресей үстіп өзінің көршісіне көз алартпас еді. Бірақ оны тарих, енді ол тарихта қалды. Бұл жағдайлардың бәрі қазір Украина сол үшінде қандай да бір келісім жасаған кезде, бейбітшілік туралы сөз қозғалған кезде, әрине ол Европадан болсын, Америкадан болсын, тікелей нақты қандай қауіпсіздік кепілі бар, сол кезде ғана қол қоямыз деп отыр. Дәл қазір Украинаның қауіпсіздік кепілі ол өзінің әскерлері. Сондықтан да әскерлердің реформасына, әскерлердің жағдайына Украина барынша жағдай жасауға тырысады, және Зеленский болсын, Украинаның басқа билігі болсын, ол әскерінен тікелей қорқады. Өйткені үлкен әскерлер қоры қазір 1 миллионға жоқ адамдардың бәрі әскерде жүретін болса, ал Зеленский халықтың атынан сөз алып, бітімгерлік келісімге қоя салатын болса, Ресей 3-4 жылдан кейін демалып алғаннан кейін қайтадан, қаруды жиып алғаннан кейін қайтадан Украинаға басып кіретін болса, әрине бұл жағдайдың бәрі өте қиынға соғатынын біледі, билік те біледі, халық та біледі. Сондықтан Ресеймен қандай да бір келісімге келу үшін әрине үлкен халықтық талқылауларға да салынуы мүмкін, бәлкім референдумға да баруы мүмкін Украина тарапы. Оны енді тарих көрсететін болады. Иран мен ақш арасында да қазір ядролық қарудың Иран тарапы ядролық бағдарламаларын қайтадан жаңартпауы тиіс деген позицияны ұстанып отыр. Жалпы қазір әлемде өте шатқалақтап тұрғаны мәлім. Көптеген мемлекеттер өзінің қауіпсіздігі үшін ядролық бағдарламаны қайта өндіруге кірісуі мүмкін. Бұл өте қауіпті жайт. Мысалы, Ресейдің тарапынан да көріп отырсыздар, үлкен алып қаруы бар мемлекет бір қит етсе, әрине Украинаны, әлемді өзінің осы ядролық қаруымен үркітіп отырған, сондықтан осындай жайы бар. Сіздер не ойлайсыздар? Сіздердің пікірлеріңіз маған қызық осы қару жөнінде, осы Ресейдің үркіту жөнінде, және қазір пропагандалық бақ құралдары осы Украинаға батыс қару беріп жатыр деп шырылдағанның астында қандай шындық мәлімет жатуы мүмкін? Пікірлеріңізді жазыңыздар, мен оны міндетті түрде оқимын. Ал біз сіздермен келесі кездескенше дейміз. Ал құрметті ағайын, менің Аида қарындасымның каналына жазылып жіберіңіздер. Маған Аида қарындасымның ұнайтыны, каналының ұнайтыны, қазақшалап тұрып, бәрін жаңалықтарды қазақшалап жүргізеді екен. Соған мен өте қуанып, өте қолдап Аида қарындасымды. Сондықтан Аида қарындасымның каналына жазылып жіберсеңіздер, өте тамаша болып кетеді. Ал енді мынау келіп жеткен ораза айларыңыз құтты болсын, бәрімізге құтты болсын. Осылай оразадан оразаға жете берейік, құрметті ағайын. Ал мынау кешегі Димаш ініміздің айтқандай, Миша байымыздың алтын алқасы құтты болсын. Осындай тек Қазақстан жеңістікке, осындай тамаша жаңалықтарға жете берсін. Еліміз, жеріміз аман болсын. Сіздермен болған Марат Дарменов, Украина, Киев қаласы.